Саламатсыздар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы автокад жүйесінде объектілерді редакторлау. Дәріс мақсаты: автокад құрал саймандарын пайдаланып, графикалық объектілерді редакторлау тәсілдерімен танысу, редакторлау бұйрықтары көмегімен сызбаға әртүрлі өзгерістер енгізу. Дәріс жоспары: бірінші, редакторлау бұйрықтарын шақыру; екінші, редакторлау бұйрықтары, оның ішінде бүгінгі сабағымызда қарастырылатын командалар, объектілерді өшіру, объектілердің орнын ауыстыру, көшірмесін жасау, объектілерді бұру, ұзарту және үзу. Редакторлау бұйрықтары. Автокад жүйесінің редакторлау бұйрықтары сызбаға әртүрлі өзгерістер енгізуге мүмкіндік береді. Сызбаға өзгерістер енгізу әртүрлі жағдайларға байланысты. Кейбір редакторлау процедуралары сызбаны салудың бір бөлігі болып табылады. Мысалы, объектіні көшіріп, жаңа орында көшірмесін қайталап салу керек болса. Кейбір операциялар көп объектілерді өзгерту жасайды. Мысалы, объектілердің кейбір бөліктерін ұзарту, өшіру, жылжыту, оларды бұру, масштабын өзгерту және тағы басқалар. Редакторлау бұйрықтарын шақыру үшін бұйрықтардың көбі мәзір жолының редактировать бөлімінде орналасқан. Немесе қолайлы әдіс редактирование аспаптар тақтасынан команда пиктограммасын таңдау арқылы шақыру. Редакторлау бұйрықтары. Бүгінгі сабағымызда қарастыратын редакторлау бұйрықтарынан басқа да командалар бар. Олар: объектілердің айналы кескінін тұрғызу, массив жасау, ұқсас объектілерді жасау, фаскаларды орындау, түйіндесулерді орындау, объектілерді кесу, бөлшектеу, бөліктеу, объектілерді қасиеттер терезесінде редакциялау, объектілерді масштабтау, объектілерді өшіру. Объектілерді өшіру командасы стерит командасын мәзірдің редактировать бөлімінен немесе аспаптар тақтасынан команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Команда орындалған соң командалық жолда келесі бұйрық пайда болады. Стерет өшіру командасын шақырғаннан кейін жүйе өшірілетін объектілерді белгілеуді сұрайды. Яғни командалық жолда келесі бұйрық пайда болады. Объектіні белгілеу үшін, яғни ерекшелеу үшін курсорды өшірілетін объектіге тақап, тышқанның сол жақ батырмасын басады, сонда белгіленген объект сызықтары нүктелі сызықпен бөлініп тұрады. Содан соң Enter пернесін басу арқылы объектіні өшіреміз. Егер бірден бірнеше объектіні өшіру керек болса, онда курсордың көмегімен бұл объектілерді рамкаға алып, белгілемізде Enter пернесін басу арқылы команданы орындауды аяқтаймыз. Осы операцияны керісінше жасауға да болады. Алдымен объектілерді белгілеп алып, содан соң аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдау немесе перне тақтадағы Delete пернесін басады. Объектілердің орнын ауыстыру. Объектілердің орнын ауыстыру командасы перенести командасын мәзірдің редактировать бөлімінен немесе аспаптар тақтасынан команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Командалық жолда келесі бұйрық шығады. Әрі қарай компьютер орнын ауыстыратын объектілерді таңдауды ұсынады. Яғни командалық жолда келесі бұйрық пайда болады. Тышқанның сол батырмасын басу арқылы объектіні белгілейміз. Егер
бірнеше объектіні жылжыту керек болса, онда курсордың көмегімен барлық қажетті объектілерді рамкаға аламыз. Enter пернесін басамыз. Командалық жолда келесі бұйрық шығады. Базалық нүктені беріңіз. Бұл жерде ығысу параметрін немесе базалық нүктенің координаталармен беруге болады. Нәтиже дәл болу үшін базалық нүктені таңдаған кезде объектілік байлау режимін қолданған дұрыс. Командалық жолда келесі бұйрық шығады. Екінші нүктені беріңіз. Объектіні жылжыту үшін екінші нүктені курсордың көмегімен көрсетуге болады, немесе пернетақтадан нүктенің екіарттық болмаса полярлық координаталарын енгізуге болады. AutoCAD команданы аяқтайды, объектілер немесе объектілер тобы жаңа орынға ауысады. Объектілердің көшірмесін жасау. Объектілердің көшірмесін жасау командасы копировать командасын мәзірдің редактировать бөлімінен немесе аспаптар панелінен команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Командалық жолда келесі бұйрық шығады. Содан соң компьютер көшірмесі алынатын объектілерді таңдауды сұрайды. Объектілерді таңдаңыз. Тышқанның сол батырмасын басу арқылы объектіні таңдаймыз. Егер бірнеше объектіден көшірме жасау керек болса, оларды қоршауға алып, бәрін белгілейміз. Содан соң Enter клавишасын басу арқылы объектілерді белгілеуді аяқтаймыз. Содан соң келесі бұйрық шығады. Базалық нүктені беріңіз, немесе көшіру. Базалық нүктенің параметрін немесе көшіруді координаттар арқылы беруге болады. Дәлдігі үшін объектідегі базалық нүктені таңдағанда объектілік байлауды пайдалану керек. Бірнеше параметрі бір немесе бірнеше объектінің кез келген мөлшерде көшірмесін жасауға мүмкіндік береді. Екі немесе бірнеше көшірме жасау үшін пернетақтада M әрпін жазамыз. Командалық жолда келесі бұйрық, яғни екінші нүктені көрсетіңіз бұйрығы шығады. Объектінің көшірмесін орнату үшін екінші нүктені курсордың және объектілік байлауды пайдаланып нұсқауға болады, немесе клавиатурада координаттарын енгізу арқылы орындауға болады. Келесі мысалда көшірме объектісі шеңбер, базалық нүктесі шеңбердің центрі, ал екінші нүктелер осьтік сызықтардың қиылысу нүктелері, оны объектілік байлау арқылы көрсетуге болады. Объектілерді бұру. Объектілерді бұру повернуть командасының көмегімен жүзеге асырылады. Повернуть командасын редактировать мәзірінен немесе аспаптар тақтасындағы команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Бұйрық орындалған соң командалық жолда келесі хабарлама шығады. AutoCAD бұру командасын шақырғаннан кейін командалық жолда келесі жүйелік айнымалылар туралы хабар шығады, яғни ағымдағы бұрыш туралы, оның ішінде бұрышты есептеудің оң бағыты және базалық бұрыштың бағыты туралы бұйрық шығады. Бұдан кейін объектіні таңдау ұсынылады. Тышқанның сол батырмасын басу арқылы қажетті объектіні таңдаймыз. Егер бірнеше объектіні бұру керек болса, керекті объектілерді курсордың көмегімен қоршауға аламыз, таңдау үшін Enter пернесін басамыз. Содан кейін AutoCAD базалық нүктені сұрайды,
оның координаталарын пернетақтадан енгізу арқылы, немесе экранда курсордың көмегімен енгізуге болады. Автокад келесі командалық жолда базалық нүктені енгізуді сұрайды. Объектіні бұру осы нүктенің төңірегінде орындалады. Содан кейін автокад бұру бұрышын енгізуді сұрайды. Объектіні қажетті бұрышқа бұру үшін бұрыштың шамасын пернетақтадан немесе экранда тышқанның көмегімен енгізуге болады. Базалық нүктені таңдағаннан кейін курсорды қозғалтқан кезде таңдалған объектілер базалық нүктенің айналасында бұрыла бастайды. Керекті бұрышқа бұрылған кезде тышқанның сол батырмасын басып, объектіні орнына бекітеміз. Келесі мысалда объекті 45 градусқа бұрылған. Объектілерді ұзарту. Автокад жүйесінде объектілерді бір шекара сызығына дейін ұзартуға болады. Ол удлинить командасының көмегімен жүзеге асады. Объектілерді шекара сызығына дейін де, оның шартты жалғасына дейін де ұзартуға болады. Ұзартуға болатын объектілер: кесінділер, доғалар, эллипстік доғалар, тұйықталмаған екі өлшемді немесе үш өлшемді полисызықтар, сәулелер. Удлинит командасын редактировать мәзірінен немесе аспаптар тақтасындағы команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Командалық жолда келесі бұйрық шығады. Әрі қарай компьютер екі жүйелік айнымалының мәнін көрсетеді, содан соң шекара сызықтарын көрсетуді сұрайды. Шекара сызығы ретінде кесінділер, сәулелер, дүзулер, доғалар, шеңберлер, эллипстер, полисызықтар, сплайндар, мәтіндер қолданылуы мүмкін. Шекара сызығы ретінде екі өлшемді полисызық қабылданса, оның ені есептелмейді және объект оның осьтік сызығына дейін ұзартылады. Объектілерді үзу. Объектілерді үзу командасы разорвать командасы болып табылады. Разорвать командасы объектінің бір бөлігін өшіруге мүмкіндік береді. Үзуге болатын объектілер: кесінділер, дүзулер, сәулелер, шеңберлер, доғалар, полисызықтар, эллипстер, сплайндар. Разорвать командасын редактировать мәзірінен немесе аспаптар тақтасындағы команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Командалық жолда келесі бұйрық пайда болады. Бұйрық орындалғаннан кейін объектіні таңдау бұйрығы шығады. Тышқанның сол батырмасын басу арқылы объектіні таңдаймыз. Бұдан кейін командалық жолда келесі жазу пайда болады. Екінші нүктені көрсетіңіз. Егер объектіні таңдаған жердегі нүкте үзудің бірінші нүктесіне сәйкес болса, онда үзудің екінші нүктесін нұсқау жеткілікті. Егер үзудің бірінші нүктесінен бөлек болса, онда бірінші нүкте опциясын таңдап, үзудің бірінші нүктесін нұсқау керек. Бұл кезде курсормен объектіні дәлдеудің қажеті жоқ. Графикалық жүйе көрсетілген нүктеден үзілетін объектіге ойша нормаль жүргізіп, үзу нүктесін анықтайды. Ескеретін жағдай, автокад жүйесі объектіні үзуді сағат тіліне қарсы бағытта орындайды. Келесі мысалда, бірінші кескінде объектіні үзудің бірінші нүктесін таңдау көрсетілген, екінші кескінде үзудің екінші нүктесін таңдау және
команданың нәтижесі берілген. Сонымен, бүгінгі дәрісімізде 6 редакторлеу бұйрығымен таныстық. Қалған редакторлеу командалармен келесі сабақта жалғастырамыз. Назарларыңызға рахмет.